Биылғы билік 1600-ден астам отбасын баспанамен қамтамасыз етуді жоспарлап отыр. 493 пәтер баспанаға мұқтаж жандарға үлестірілген. Бұл әлеуметтік тұрғыдан аз қамтылған санатындағы көпбалалы отбасылар және бюджеттік сала мамандары. Тұрғын үй құрылысы мен шаршы метрлерді тапсыру бағытындағы жұмыстар жайында толығырақ келесі бейнематериалда. Биыл жалға берілетін тұрғын үй құрылысына 7,1 миллиард теңге бөлінді. Нәтижесінде 1556 отбасы сатып алу құқығынсыз шаршы метр алады. Республикалық бюджет қаражаты есебінен 8 тұрғын үй бой көтеріп 328 пәтер пайдалануға беріледі деп жоспарлануда. Қазір жұмыстар Жезқазған, Абай, Шахтинск, Қаражал, Приозерск, Осакаров, Бұқаржау және Ақтоғай аудандарында жүргізілуде. Алқалы жиын барысында былтырғы жыл бастау алған үй құрылысының биылғы орындалысы айтылды. 2020 жылы Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде 24,6 миллиард теңге қарастырылған. Оның ішінде жалдамалы тұрғын үйге 7,1 миллиард теңге, несиелі тұрғын үйге 6,2 миллиард теңге және тұрғын үй сатып алуға 3,8 миллиард теңге қарастырылған. Барлық жұмыстардың қорытындысы бойынша 2800 пәтер пайдалануға беріледі деген жоспар бар. Тұрғын үйлер Қарағанды, Саран, Сәтбаев, Приозерск қалаларында, сондай-ақ Осакаров, Бұқаржау, Қарқаралы мен Нұра және Жаңарқа аудандарында тұрғызылады. Жыл қорытындысы бойынша 655 пәтер тапсырылады деп күтілуде. Бұл шаршы метрлер тұрғын үй қатынастары туралы заң аясында пәтер кезегінде тұрған арнайы әлеуметтік санаттағы жұртшылыққа беріледі. На сегодняшний категория молодежь. Бүгінгі таңда облысымызда коммуналдық үй қорынан баспаналы бойынша 37679 адам үй кезегінде тұр. Олардың 2690-ы көпбалалы отбасылар, 14300 адам әлеуметтік тұрғыдан аз қамтылған. Санаты бойынша және 13119 адам бюджеттік сала қызметкерлері, мемлекеттік қызметкерлер есебінде баспана кезегінде алынған. Және 7018 бала жетім балалар және ата-анасы қамқорлығынан тыс қалған балалар ретінде үй кезегінде тұр. Сондай-ақ 314 адам үйлері апатты деп танылғандықтан баспана тізіміне алынды. Өткен жылы 1600-ге тарта адам тұрғын үймен қамтылды. Бұл 2019 жылмен салыстырғанда 30%-ға көп. Коммуналдық тұрғын үй қорынан 897 пәтер берілсе, ипотекалық несиелендіру негізінде 102 пәтер облыс тұрғындарына табысталған. Осымен қоса баспанаға мұқтаж жандарға демеушілер есебінен 40 пәтер беріліпті. Отбасы банкі бағдарламасы бойынша тұрғындарымыз 124 пәтер сатып алған. Осы сынды бақытты отбасы бағдарламасын қолданған жұртшылық жалпы саны 365 пәтерді меншіктеген. Ал шаңырақ бағдарламасы аясында 41 пәтерді сатып алу үшін арнайы санаттағы тұрғындарға займ ұсынылыпты. Биылғы жылы барлық қаржы көздері арқылы 1600-ден астам отбасын пәтермен қамтамасыз ету жоспарланып отыр. Қазіргі таңда 493 отбасы баспана иемденді. Бұл ретте 102 көпбалалы отбасы, 76 жетім балалар, 148 әлеуметтік аз қамтылғандар және 44 бюджеттік сала қызметкерлері мен тұрғын үйі апатты деп танылған 16 отбасы да пәтер алды. Биылғы жылы 30 отбасы бақытты отбасы бағдарламасы бойынша баспаналы болды. Ал шаңырақ бағдарламасы арқылы 107 отбасына пәтер сатып алу үшін займ берілген. Бүгінде шенеуніктер жеңілдік санатына жататын тұрғындарымызды баспанамен қамтамасыз ету тетіктерін барынша пысықтауда. Бұл әрекет үй кезегінде тұрған халық қарасын азайтуға мүмкіндік береді дейді жауаптылар. Өйткені ескерері соңғы бірнеше жыл тұрғын үй құрылысы қарқын алса да баспана иемденуге ниеттілер саны төмендемей отыр. Шамасы тұрғындарымыз жеңілдетілген шарттар бойынша пәтерлі болуға аса ықыласты. Бақыт Күлматуова, Рустам Бараев, Николай Шевелев, 5-ші арна. Қазақстанда коронавирус бойынша өлім-жітім көрсеткіші тіптен жоғарылады. Бұл жайында Денсаулық сақтау министрлігі хабарлаған. Аталмыш індеттен бір тәулікте 64 адам ажал құшса, 13 адам пневмониядан қайтыс болған. Өткен тәулікте коронавирустан тіркелген өлім саны пандемия басталғаннан бері ең жоғарғы болып табылады. Коронавирустық инфекциямен сырқаттану қарқыны үдеп келеді. Өткен тәулікте Қазақстанда коронавирус жұқтырудың 5700-ден астам жаңа жағдайы тіркелді. Қарағанды облысында COVID-19 ауруының 698 жағдайы расталып отыр. Ал 575 адам бұл аурудан сауығып шықты.